Хабарымыз жалғастырамыз. Петропавл қаласының тұрғыны Наталья Волкова өз аты жөнінен зардап шегіп келеді. Ол есімдері ұқсас адамдардың қордаланып қалған қарыздарына жауап беруден шаршаған. Сорақысы сол, сот орындаушылары белгісіз біреулердің берешегі үшін оның мүлкіне тыйым салған. Келеңсіз жағдайдың ара жігін аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы ажыратып көрді. Обидно, что мы полные тезки, настолько безответственные действительно люди. Наталья Волкова өзінің аттастарына қатты қапалы. Есімдестерінің бірі банкке, енді бірі коммуналдық қызметке қарыз. Бір қызығы белгісіз біреулердің берешегі жазықсыз әйелдің мойнында. Сот орындаушылары оның мүлкіне осымен үшінші рет тыйым салды. Жеке пәтерім болса, үйімді алып қояр меді. Мұндай жағдайда не істейтінімді де білмеймін. Қазір алыс жолға шығудан да қалдық. Өйткені алдымнан осы шығады. Содан тағы да өзімнің кінәсіз екенімді дәлелдеумен жүремін. Наталья екі бөлмелі пәтерде анасымен тұрады. Ешқашан несие алып көрмеген, ешкімге қарыз да емес. 25 жасар әйел тегімді ауыстыру үшін тез арада тұрмысқа шығу керек деп қалжыңдайды. Опять квартира наложен арест. Соңғы рет екі әйелдің қарызына тап болдық. Ол суық суға 1000 теңгедей берешек екен. Борышкер басқа адам. Біздің тек ат жөндеріміз бірдей десек, сот орындаушылары қара тізімге барлық Волковалар кіргенін айтты. Солтүстік Қазақстанда Волкова Наталья Александровна деген 30 адам бар екен. Олардың алтауы қалада тұрады. Сот орындаушылары келеңсіз жағдайды былай түсіндірді. База данных по недвижимости была... Волковалардың ішінен тек 1989 жылғы Наталья Александровнаға ғана шара қолданылды. Бұл қалалық әділет басқармасының шешімі. Басқаларының мүлкі болмаса керек, олар тізімде жоқ. Егер сот тұлға туралы мәліметті толық жіберсе, мұндай жағдай болмас еді. Мойнында қарзы бар Волкова Наталья Александровнаны бір көруге сот орындаушылары да ынтызар. Борышкердің ұстатпай жүргеніне бір жылдың жүзі болған. Ал оның берешегінен берекесі қашқан аттасы енді сотқа шағымданбақ. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Төлеген Иманов және Дмитрий Рура, Петропавл.